Дубайға мұңайып жүрген байлары барады. Ал көңілді байлар Гавайиге кетеді екен. Ал мұңайған кедейлер қайда барады? Жұмысқа. Дәрігер, басым ауырып тұр. Ал мен болса ештеңеге таласып жатқан жоқ. Екі үлкен монстр бар. Олар кез келген ойынды өткізбеуге кедергі келтіреді. Біріншісі әйел, екіншісі бала. Әке, мен асыранды баламын ба? Жоқ, балам. Сен шын мәнінде біз сені таңдар едік деп ойлайсың ба? Табиғат әйелге физикалық күшті аз берген. Сондықтан әйелдер психологиялық қысым көрсету өнерін мінсіз меңгерген деп айтуға болады. Колян, мен естідім, сен жақында үйлендің бе? Иә, солай. Құтты болсын, бақыттысың ба? Әйелім бақыттымын дейді. Гүлнұр, неге жылап отырсың? Тағы да жұмыстан шығарып жіберді. Бәрін шатастырып кетем деп. Қайда істеген едің? Ту орталығында ғой. Әжей атасына: балалар телефон шалып, жазда бау-бақшаға көмектеспегендеріне кешірім сұрады. Бірдеңе жіберіңізші деп жатыр. Ой, атасынан сәлем жібер. Автобусқа бір бала мініп еді. Байқамай бір әжейдің пальтосын былғап алды. Кешіріңіз әже, байқамай қалдым. Ештеңе етпейді балам, мен сенің арқаңа бір түкіріп үлгердім. Бір әйел подругаға телефон шалып: біз қатты ұрысып қалдық. Енді ол маған ең сұсты подругамды тауып алып, соған кетемін деп уәде берді. Кешір, ол сенде емес пе? Қымбаттым, шаштарым әдемі ме? Әдемі. Көздерім ше? Көздерің де әдемі. Ал мұрның? Мұрның да әдемі. Тоқташ, сен не айнада көрінбей тұрсың ба? Бүгін автобусқа кіріп едім. Бір жігіт отыр екен. Түрі сұлу, өзі сымбатты. Жүрегім зу ете қалды. Бір сәтке Голливудтың кинолары есіме түсіп кетті. Сөйтіп тұрды да: отыра беріңіз апай деп орын беріп жіберді. Жаңа жұмысқа тұрған Әлбек бірінші күні кеңсеге келеді. Жарты сағаттан кейін бұрыннан істеп жүрген бір жігітке жақындап: әй, бауырым, мен бұл жерде ешкімді танымаймын. Көмектесе аласың ба? Әрине, кім керек? Жалақыны көбейту туралы кіммен сөйлесуге болады? Ата, мына сендердің жаңа шыққан гаджеттерің баяғының газетінің орнын ешқашан баспайды. Немересі: неге олай дейсіз? Ата: әй шырағым, бір ұйықтап көрш креслода отырып, бетіңе планшет жауып. Қазақтың қонақ жайлылығы туралы. Тук-тук. Кім екен? Айлық жалақы. Кіріңіз, өзіңізді үйде жүргендей сезініңіз. Ет асылды, бешбарма, қуырдақ, бауырсақ, тәттілер бар. Керек болса, айға дейін қонақ болыңыз. Жо, рахмет. Мен тек шай ішіп 5 минутта кеп қалам.